Сириядағы Бесене қаласында құтқарушылар екі тәуліктен аса үйінділер асында болған отбасын аман алып шығарды. Кішкентай қыз бен баланың және әкесінің құтқарылған сәтін көрген жұрттың қуанышында шек болмады. Мамандардың айтуынша, зілзаладан кейін алғашқы 24 сағат адамдарды құтқару үшін өте маңызды. Ал екі тәулік өткеннен кейін аман қалуы мүмкіндігі күрт азаяды. Соңғы мәлімет бойынша Сирияда зілзаладан 2500 астам адам қаза тапты, алайда деректер әлі де өзгеруі мүмкін. Өйткені онсыз да азамат соғысынан көз ашпаған бұл елге жер сілкінісі жығылғанға жұдырық болды. Экономика қатты құлдырады, арнайы техника жетіспегендіктен үйінділерді аршу жұмыстары баяу жүргізіліп жатыр.